Жалдамалы жатыр дегеннен хабардарсыз ба? Қазақстанда суррогат ананың қызметі қанша? Сәлден соң білесіздер. Армағайын, бүгінгі 50 минутты хабарымызды ең елеулі оқиғаларға арнаймыз. Студияда мен Өмір Әнуарбек, алдымен аңдатпа. Елімізде 14 мыңнан астам ерлі зайыптының балалы болуға мүмкіндігі жоқ. Туа алмайтын әйелдер қазіргі кезде көп болып кетті. Жылап келеді, қиналып, өз-өзін кінәлап келетін әйелдер көп. Ал бір перзентке зар болғандара суррогат ана жалдайды. Бұл қаншалықты дұрыс? Бұл шариғатымызда дұрыс емес. Себебі әйел адамның жатыры өз бір алыс-беріске бір сатып алатын зат емес. Дәрігерлер пікірі қандай? Сәлден кейін. Балам дәл мына қуыршақ секілді өте кішкентай болды. Алақанға сыйып кететін. Тіпті өзім де қай жағынан қалай ұстарымды білмейтінмін. Өткен жылы Алматыда 45 мыңнан аса бала шала туған, ай күні жетпей туған нәрестелерді қалай күтіп баптайды? Ол балалар бірден жансақтау, нәрестелердің жансақтау бөліміне ауысады. Бұл жақта респираторлы көмекті қажететін балалар жатады. Тоғжан Жалғасбекқызының материалында. Елімізде ұлттық тасымалдаушы компаниясының 30-дан астам қызметкері жемқор деген күдікпен қолға түсті. Экономикалық қылмыс жайын толығырақ мен Нұржан Садырбай айтамын. Жастардың бойына жоғары патриоттық сезімді және отанына деген адалдықты қалыптастыру Алматыда қалай жүзеге асуда. Ол үшін қандай қадамдар жасалды Жадрал Маржанның бейнематериалында. Тропикалық көбелектер көрмесі және Латын Америкалық сальсаби шеберлік сабағы. Демалыс күндері Алматыда тағы қандай мәдени шаралар өтеді? Бұл туралы толығырақ Перизат Көмекбайқызының бейнематериалында. Енді толығырақ. Қазақстанда жанармай құны қымбаттамау керек. Парламент сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі нарықта жанар жағармай бағасын бақылау керек деді. Оның айтуынша 2025 жылы Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің арасында ортақ газ және мұнай өнімдерінің нарығы қалыптасады. Сондықтан бұған тыңғылықты дайын болып бензин бағасының асқақтауына жол бермеу қажет. Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев отандық кәсіпкерлерді 2015 жылы құрылған одақтың алдағы сын-қатерімен ескертіп, ұсынған мүмкіншілікті пайдалануға шақырды. Үкімет бизнес қауымдастықтың назарын Еуразиялық экономикалық одақ бірыңғай нарығын қалыптастыруға байланысты ашылатын мүмкіндіктерге назар аударуы қажет. Атап айтқанда, Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ электр энергетикалық нарығы аясында отандық электр энергетика саласының экспорттық әлеуетін жүзеге асыруға мүмкіндік алды. 2025 жылы Еуразиялық экономикалық одақ аясында газ, мұнай және мұнай өнімдерінің ортақ нарықтары құрылады. Біз ішкі нарықтағы жанар жағармай майдың бөлшек сауда бағасының өсуіне жол бермеуіміз керек. Айта кетейік, Алматыда осыдан 2 апта бұрын АИ-92 маркалы бензин бағасы түскен болатын. Қазір жанармай құю бекеттерінде 146 мен 149 теңге аралығында сатылып жатыр. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының 30-дан астам қызметшісі жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен қолға түсті. Тасымалдаушылардың былығын мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері әшкерелеген. Үш айға созылған бақылау операциясының нәтижесінде Астана, Шымкент қалағасы, Қарағанды, Ақмола және Павлодар облыстарының темір жолшылары жеңіл ақшаға қол жеткізу жүйесін құрған анықталған. Басқа да резонансты қаржы қылмысы жайлы Нұржан Сәдірбайдың бейнематериалында. Қазақстан темір жолында ірі жемқорлық жүйесі анықталды. Жеңіл ақшаға қол жеткізу үшін экономикалық қылмыс туралы 50 отандасымыз өзара серіктескен. Оның 31-і тасымалдаушы компанияның өкілдері қызметтік тексеріс жүргізбеуімен қамқорлық үшін Астана, Шымкент қалалары мен Қарағанды, Ақмола, Павлодар облыстарындағы компания басшылары қол астындағылардан жүйелі түрде ақша алып келген. Былыққа құзырлы орган өкілдері кәсіпкерлер мен жол серіктерінде қатысы бар екен. 31 адамның 3-і ревизор, 3 көлік инспекциясының өкілі, 9-ы жеке тасымалдаушылардың қызметшілері, 6-ы вокзал кезекшісі, 2-і құзырлы орган мамандары. Тағы 6 адам ортадағы дәнекер, олар қаржы тасыған, соңғы аталғандар өзара туыс. Олар тек ақшалған ақшаны лауазымды тұлғаларға жеткізіп отырған. Агенттікте Атырау облысының бұрынғы әкімі Бергей Рысқалиевтің сыбайласы ұсталған айтылды. BNB Construction жеке компаниясының директоры бюджет қаржысын жымқырған деген күдікке ілініп отыр. Қазір облыстық құзырлы орган кәсіпкерге қатысты тергеу амалдарын бастаған, қылмысты іс қозғалғандықтан мамандар оның аты-жөнін атаған жоқ. Ол Атырау облысының бұрынғы әкімі Рысқалиевтің басшылығындағы қылмыстық қоғамдастық бақылауының астындағы тапсырыс берушілермен мердігерлік және өзге заңды тұлғалармен қосалқы мердігерлік келісімін рәсімдеу арқылы
6-да 6 миллиард теңге сомасында бюджет қаражатын жымқыруда күдіктелуде. 2018 жылғы 4-ші желтоқсанда өз кінәсін мойындап келу барысында Атырау облысының қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотымен күдікті қамауға алынды. Ал жуырда Маңғыстау облысында мемлекеттің қомақты сомасына залал келтірді деген күдікпен дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы қолға түскен, қазір күдікті қашып кетпес үшін оның жанына күзет қойылған деді агенттік өкілдері. Ол шетел компаниясының аккредиттеу шығарылу жағдайларын заңсыз жеңілдету, сондай-ақ мемлекеттік жеке меншік әріптестік келісіміне сәйкес мұз сарайының құрылысына іс жүзінде сәйкес келмейтін жабдықты жеткізуді растау арқылы лауазымдық өкілеттерді теріс пайдалануда күдіктелуде. Нәтижесінде мемлекет мүддесіне 1 миллиард теңгеден астам сомаға залал келтірілген. Ал Қызылордада діни экстремизммен күреске бөлінген қаржы жекенің қалтасына кеткен облыстық ішкі саясат басқарма басшысының орынбасары азаматтарды діни ағартуға деп 2,1 миллион теңгені қоғамдық қорға аударған, бірақ ешқандай іс істелмеген. Сонымен қатар Алматы қаласының Әуезов аудандық сотының судьясы алаяқтыққа барған анықталды. Ол жеке тұлғадан жылжымайтын мүлік дауын шешіп берем деп 10,000 ақш долларын алған. Екі іске де қатысты қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы арнасы, Астанадан. Алматыда жас сарбаз, жас өспірімдер әскери патриоттық қозғалысының филиалы ашылады. Бүгін елбасы жолдауын жүзеге асыру мақсатында Қорғаныс министрлігі, қала әкімдігі және республикалық қоғамдық бірлестік үш шақты меморандумға қол қойды. Келісім аясында Алматының әр ауданында кәсіби әскери салаға даярлайтын 8 сынып ашу көзделген. Оған қоса қала жастарын отансүйгіштікке тәрбиелеп, әскери қолданбалы спорт түрлеріне үйрететін түрлі іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Өз кезегінде қала әкімі Бауыржан Байбек еліміздегі студент жастардың үштен бірі білім алатын Алматыда атқарылып жатқан тірліктерді жіпке тізді. Есте болса, елбасы тапсырмасымен 2017 жыл қалада жастар жылы деп жарияланды. Оның аясында 2020 жылға дейінгі жастарды қолдау жол картасы қабылданды. Бағдарлама аясында бас аяғы 3 лофт орталық, жаңартылған заманауи кітапхана және 1200 адамға шақталған 3 жатақхана пайдалануға берілді. Сондай-ақ тиімді тетіктерді пайдаланып жеңілдік пен баспана алу үшін Алматы жастары бағдарламасы іске қосылып 236 отбасы үйлі болды. Сонымен қатар жастарға әскери патриоттық тәрбие беру мақсатында 5 қару, сұңқар, атамекен және сарбас рейсінде 160-тан астам іс-шаралар өткізілді. Барлық қала мектептерінде жас сарбас әскери патриоттық мамандандырылған сыныптары және әскери патриоттық клуб пен үйірме жұмыс жасайтын болады. Елбасы жариялаған биылғы жастар жылында бұл жұмыстардың ауқымы арта түсіп, жаңа қарқын алмақ. Олай болса, жел жұмыстың жалғасы болатын жас сарбас, жас өспірімдер әскери патриоттық қозғалыс филиалының ашылуымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Айта кетейік, еліміз бойынша мектептерде балаларды әскери іске баулайтын 150-ге жуық арнайы сынып ашылған. Онда патриоттық тәрбиені 3000-нан аса жеткіншек алып жатыр. Жалпы отанға деген құрметті қалыптастыратын жұмыс жемісті болу үшін республика бойынша 74000-ға жуық жас қамтылатын болады. Ал жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы елбасының тікелей бастамасымен құрылған болатын. Бұл меморандум елбасының тапсырмасын іске асыруға бағытталған. Жалпы Қорғаныс министрлігі қазіргі таңда осы республика бойынша жас сарбаз және жалпы әскери патриоттық жұмысын жүргізіп жатыр. Барлық жергілікті атқару органдармен, қоғамдық ұйымдармен, ардагерлермен, қоғамдық тұлғалармен белсенді жұмыс істеліп жатыр. Бірақ Алматы еліміздің шығармашылық, өнер, білім беру, басқа да салалардағы ордасы болғаннан кейін біз Алматыға ерекше үміт артамыз. Елімізде 14000-нан астам ерлі зайыптының балалы болуға мүмкіндігі жоқ. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, олардың жартысына жуығы ұрпақ сүйу үшін арнайы технологияның мүмкіндігіне жүгінеді. Яғни қалтасы көтергендер эко арқылы амалын тауып сәбилі болады. Бірақ экстра корпоральды ұрықтандыру әдісінің өзі мәселені толық шешпейді. Денсаулығында кінәрәті барлардың маңдайына мұндай бақыт жазылмаған. Бір перзенттің зарын көргендер осы тұста суррогат ананың көмегіне жүгінеді. Алайда бұл іс
қазір тиімді бизнеске айналып отыр. Біздегі құрса ғана қызметінің дамығаны сонша, тіпті шетелдіктер біздің елге келіп тапсырыспен балалы болуда алдына жан салмайды екен. Әріптесім Айдана Мейрамбайқызы жалдамалы құрсақ нарығын зерттеген еді, қазір студияға келіп өзі зерттеумен бөліссін. Айдана, қайырлы кеш. Осы суррогат ана қызметіне сұраныс қаншалықты көп? Сосын осы жатырын жалға беріп, бөтен отбасыға бала туып беретін аналардың гонорары қанша? Қайырлы кеш, өмір. Қазір өкінішке орай елімізде бедеулік белең алып, әрбір жетінші отбасы бала сүйу бақытынан айырылып отыр. Сондықтан суррогат аналардың қызметіне сұраныс өте жоғары. Гонорар мәселесіне сәлден соң тоқталам, әуелі құрсақ ана қызметі жайлына баяндап берсем. Егер ерлі-зайыптылар денсаулығындағы кінәратына байланысты сәби сүйе алмаса, әйелдің жұмыртқа жасушасы экопроцедурасы арқылы күйеуінің биологиялық материалдарымен ұрықтандырылады. Эмбрион дайын болғанда оны үшінші әйел, яғни суррогат ананың жатырына салады. Құрсақ ана 9 ай бойы өзгелердің перзентін көтеріп дүниеге әкеледі. Әлбетте, бұл қызмет үшін ақы алады. Жалпы суррогат аналардың 70% мұндай қадамға қаржыдан қысылғандықтан барады екен. Қаржыдан тарлық көргендіктен суррогат ана болу туралы шешім қабылдадым. Күйеуіммен ажырасып, баламмен қалдым. Оны мектепке дайындауға жет болды. Оның үстіне пәтер жалдап тұрамын. Анама масыл болғым келмеді. Бет жүзін жасыруды сұраған келіншектің жасы 30-да. Қазір ол құрсағында бір перзентке зар болып еңірегенде етегі жасқа толған ерлі-зайыптының сәбиін көтеріп жүр. Суррогат ана ішіндегі шақалаққа еш аналық мейірім сезінбейтін, тек өтеуін алатын да жұмыс ретінде қарайтынын ашық айтты. Я разговариваю, стараюсь, все равно, это же ребенок. Ішімдегі сәбимен сөйлесемін, бірақ оны жүрегіме жақын қабылдамаймын, өйткені оның басқалардың баласы екенін білемін ғой. Ал Эльвира Алиева осыдан бірер ай бұрын ғана өмірге ұл бала әкелген, бірақ 9 ай өтіріп, тар құрсағын жарып шыққан сәбиді көрмепті. Есесіне бөбектің биологиялық ата-анасымен қазірге дейін араласады. Жас келіншек бала сүйеу бұйырмаған отбасыға әке-шеше болу бақытын сезіндіріп, игі іс тындырғанына дән риза. Оның үстіне жатырын жалға берген үшін қомақты қаржы алып, өзіне көптен армандаған көлігін сатып алып, қуанышын еселей түскен. Десе де бұдан кейін суррогат ана болудан үзілді-кесілді бас тартып отыр. Бұл қадамға бармас бұрын ұзақ ойландым. Күйеуіммен екі қызым бар. Ұсынысымды жолдасыма айтып едім, ол бастапқыда қарсы болды. Денсаулығыңды құртасың, сені жоғалтып алуымыз мүмкін деді. Бірақ бұл бір жағынан қайырымды іс екен, екінші жағынан материалдық жағдайымызды жақсартатынымызды айтып, оны көндірдім. Қазір өкінбейміз. Енді қайтадан суррогат ана болмаймын. Енді өзіме ұл тууым керек. Эльвира сынды әйелдердің көбі мұндай қызметке ақшадан қысылғандықтан келіскенмен, барлығы құрсақ ана болып оңай олжаға кенеле алмайды. Елімізде бұл әдіске заңмен рұқсат етілгенмен қойылатын талабы да қатаң. Жалпы Қазақстанда суррогат ана қызметі туралы 1998 жылы заң қабылданды, ал араға бір жыл салып адам репродукциясы орталығында суррогат ананың көмегімен бірінші сәби дүниеге келді. Демек, аталмыш бағдарламаның тұңғышы бүгінде 20 жаста. Қазір дәрігерлер жатырын жалға беретіндердің қатаң тексерістен іріктейді. Біріншіден, ол әйелдің денсаулығы мінсіз өте жақсы болу керек. Екіншіден, өзі туған дені сау, ең кемі бір баласы болуы шарт. Өйткені бала туу оңай шаруа емес. Босану кезінде асқыну тіркеліп, ертең өзі бала көтере алмай қалатын жағдайлар болуы мүмкін. Сол себептен құрсақ ананы қатаң тексерістен соң аламыз. Ерлі зайыптылар құрсақ ана мен келісімшартты нотариус арқылы рәсімдейді. Заң бойынша суррогат ана болуды қалайтын әйел 20-дан 35 жас аралығында болуы тиіс. Келіншектің азаматтығы маңызды емес, тек некеде тұрса күйеуінің келісімі аса қажет. Мұның барлығы заңда егжей-тегжейлі жазылған, ал тапсырыс берушілер эко жасау процедурасының жүктілік кезеңіндегі босанғандағы және босанғаннан кейін 50 күн ішіндегі шығындардың барлығын өз мойындарына алады. Менің тәжірибемде қызық келісім шарт жасалды. Тапсырыс беруші шетелдік ерлі зайыптылар суррогат анаға әртүрлі талап қойды. Яғни келіншек күн сайын классикалық музыка тыңдап, классикалық туындыларды оқып және йогамен айналысуға міндеттелді. Осылайша олар балаларын құрсақта жатқан кезінен бастап дамытуды жоспарлады.
Қойлатын талаптардың қатаңдығына қарамастан елімізде құрсағана болуға құштар әйелдер өте көп ғаламторда мұндай қызмет ұсынғандарымен суррогат ана іздегендердің жарнамасынан көз сүрінеді. Бірі балалы болуды арман етсе, ендігісінің жатырын жалға берудегі басты мақсаты қомақты гонорар. Қазақстанда суррогаттық ана алғаш пайда болған жылдары тапсырыс берушілер сәби үні үшін бір немесе екі бөлмелі пәтерге дейін ақы берген. Қазір өзгенің перзентін көтер беруге дайындардың көптігі сонша нарықта олардың құны да арзандаған. Құрсағана 2 миллион теңгеден бастап 5 миллион теңгеге дейін алады. Сондай-ақ ай сайын 50 мыңнан 100 мың теңгеге дейін ақы төлеуді сұрайды. Қанша сұрап тұрсыз енді? 2 миллион. Айына 70. Айына 70 мың, е? Шем егіз болса ше? Егіз болса 500. Үстінен 500 мың теңге төлеу керек. Қалай десек те, суррогат ана үшін жалдамалы жатыры тиімді бизнеске айналған. Олардың қызмет құнын кезгелген отбасының қалтасы көтере бермейді. Эко арқылы эмбрион салудың өзі оңай ақша емес, ал бір ұрықтандырғаннан құрсақ ананың бойына бала бітеді деген кепілдік те жоқ. Осы тұста қаптаған жарнама арасынан табиғи жолмен туып беретін суррогат ана іздеп жатырмыз деген жазбаға көзіміз түсті. Сөйтсек, хабарламаны жасы 50-ге таяған әйел қалдырыпты. Шақалақты аңсаған келіншек кезінде құрсақ анаға шығындалып эко да жасатқан, бірақ талпынысы бекерге кеткен. Енді бір перзент үшін құдай қосқан қосағын да өзге елдің қойнына салып беруге дайын отыр екен. Екі суррогат жасаймыз ғой, біреуі эмбрионға, екіншісі естественный болды. Уақытым да жоқ, қала керек еще соны, сондай решила и все. Қалай сонда, сіз сонда экомен емес? Табиғи жол деген не ғой, төсек қатынасы ғой кәдімгі. Енді вещ бәрібір де бала керек деп осылай жағдайыншы деп отырмын. Мына уже екінші попыткамыз біздің болады. Маған суррогатный мама үйде болу керек. Эмбрион деген это не шутка. Табиғи жолмен екіқабат болған кезде де сіздің үйде тұру керек па? Иә. Шу шығарып жүрмейсіз ба мысалы? Табиғи жолмен ол бір сұмдық сияқты. Бір үйде тұрсақ күйеуіңізбен. Енді күйеуіммен бір үйде тұрғанмен қалай жаңағы не басталады, сөзсіз қатынасы. Мен күйеуімді үйден шығарамын да времянкада жүреді. Десе де заңгерлер мұндай әдістің заңға қайшы екенін айтып отыр. Зачать ребенка естественным путем. Табиғи жолмен туатын болса, ол суррогат ана болып есептелмейді. Ол ерлі-зайыптының дайын генетикалық эмбрионын тек құрсағында көтеріп жүру керек. Ал өзінің ұрығы араласса, ол құрсақ ана емес, баланың туған анасы болып саналады. Және бұл бала сату дерегі болып тіркеледі. Суррогат аналыққа қатысты қызмет бізде жақсы дамығанымен көп мемлекеттерде бұған қатаң тыйым салынған. Мәселен, Австрия, Германия, Франция, Норвегия, Швеция және ақштың кейбір штаттарында мұндай жалған ата-аналыққа жол жоқ. Сондықтан сәбилі болуға қауқарсыз шетелдіктер біздің елге ағылады екен. Суррогат ананың көмегіне жүгіну үшін елімізге әсіресе Қырғыз Республикасының, Өзбекстан, Тәжікстан және іргелес Ресейдің азаматтары көптеп келеді. Дегенмен құрсақ ана қызметінің 85% өзіміздің отандастарымыз пайдаланады. Алматыдағы бір ғана репродукциялық орталық былтыр бөтен әйелдің көмегімен бала сүйгісі келген 120 жұпты қабылдапты. Ресейдің заңнамасын салыстырсақ, оларда суррогат ана жүктілік кезінде бастап қырайынан қайтып, баланы бермей қоюына болады. Сондықтан тапсырыс берушілер 9 ай бойы қорқып, сәбиді сарғая күтеді. Баламызды береді ме жоқ па деп көңілдері күпті болады. Оның үстіне суррогат аналар бұрынғы келіскен бағасын көтеріп, ерлі зайыптыны одан ары бопсалайды. Ресейде соңғы шешімді құрсақ ана қабылдайды. Егер ол бөбекті өзіне қалдырғысы келсе, заң оның жағында. Ал Қазақстанда суррогат ананың бұл балаға еш қатысы жоқ. Және ол туған соң бөбекті тапсырыс берушілерге беру тиіс. Шетелдіктердің біздегі бұл қызметке құмартуының себебі осында. Қазақстанда құрсақ нарығы қарыштап дамығанымен бұған шариғатта мүлдем тыйым салынған дейді діндарлар. Олардың айтуынша, 9 ай көтеріп, толғатып дүниеге келген нәрестені еш емренбестен өзгенің құшағына салып беру құптарлық емес. Бұл шариғатымызда дұрыс емес. Себебі әйел адамның жатыры өзі бір алыс беріске бір сатып алатын зат емес. Дегенмен балалы бола алмай жүрген көптеген отбасы үшін суррогат ана жалғыз үміт. Қазір өкінішке орай елімізде 14 мыңнан астам ерлі зайыптының сәби сүюге мүмкіндігі жоқ екен. Сондықтан психологтар құрсақ ана қызметінің болғанын дұрыс дейді. Сол арқылы ұрпағы жоқ әулеттер бақытқа бөленіп, ең бастысы ажырасудан аман қалады екен. Туа алмайтын әйелдер қазіргі кезде көп болып кетті. Жылап келеді, қиналып, өз-өзін кінәлап келетін әйелдер көп. Мен туа алмадым дегендей. Сол себептен суррогат ана жалдау деген дұрыс деп ойлаймын. Отбасын ажырасудан сақтайды. Сосын жағы енді бала береді анаға.
Ажырасу демекші, қазір келіншектердің 30% суррогат ана болған үшін ақы алмайды, яғни олар туған туыстарын ажырасудан сақтау үшін мұндай қадамға өз еріктерімен барады екен. Жақсы, қызықты мәліметтеріңе рахмет. Еске салайын, студияға келіп, жалдамалы жатыр туралы кеңінен тарқатқан әріптесім Айдана Мейрамбайқызы болатын, ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Өткен жылы Алматыда 45 мыңнан аса нәресте шала туған. Айы күні жетпей өмірге келген сәбилерді аман алып қалу мүмкіндігі жылдан жылға артып келеттей дақалаттылар. Ал шала туған сәбилердің аман қалу мүмкіндігі қаншалықты? Әріптесін Тоғжан Жалғасбекқызы перинатология және балалар кардиохирургия орталығында болып қайтқан еді, материалына назар салайық. Айтолқын есімді нәрестенің бұл орталықта жатқанына 40 күннен асты. 820 грамм боп туған шақалақтың қазіргі салмағы біргелі 200 грамм. Алғашында аман қалуы екі талай болған сәби қазір емін еркін демалып, анасының сүтімен қоректеніп жатыр. Қазір жағдайы жақсы, өзім қарап жатырмын. Басында енді қорқатын қарауға. Қазір баста кішкентай еді, қазір енді болмай жақсы. Орталықта қазір айтолқынан өзге ерекше күтімді қажет ететін 46 бала жатыр. Ал өткен жылы дәрігерлер 800-ден аса сәбиді аман алып қалыпты. Биыл шала туған нәрестелердің ішіндегі ең кішкентайы 750 грамм болған екен. Мерзімнен бұрын дүниеге келген шақалақтар арнайы кювездер мен термокереуеттерге жатқызылады. Өткен жылы 815 бала уақытынан бұрын босанған болатын. Солардың 90 баласы 1000 граммға дейін босанған. Ол балалар бірденен жансақтау, нәрестелердің жансақтау бөліміне ауысады. Ол жақта респираторлы көмекті қажет ететін балалар жатады. Оттегіні қажет етпейтін балалар жансақтау бөлімінен патология бөлімшесіне ауыстырылады. Қазір мұнда 39 бала жатыр, соның бірі Айлин. Оның салмағы 2300 ғана грамм. Қазіргі уақытта жағдайын қалыпты деуге болады. Бүгінде шала туған балалардың күтіміне байланысты түрлі әдіс тәсіл бар. Нәрестенің тезірек салмақ қосып, қалыпқа келу үшін орталықта кенгуру терапиясы қолданылады. Яғни шақалақты әкесінің немесе анасының кеудесіне қойып, біраз уақыт ұстайды. Дәрігерлердің айтуынша, бұл әдіс анасы мен нәрестенің қарым-қатынасын жақсартып, баланың дене температурасына және анасында сүт көлемінің көбеюіне септеседі екен. Бір қызығы, орталықта ұзақ жататын нәрестелерді осында 40-нан шығарады. Балалар 40 күнге дейін жетпей, қыздар 40 күннен асқан кезде біз 40-нан шығарамыз. Яғни ол ата-аналарының, өзінің туысқандарының қалауымен, рұқсатымен әр ұлттың өзінің, яғни салт-дәстүрлері бар. Соған сәйкес 40-нан шығарып, шомылдырып, шаштарын алып, тырнақтарын алып, сөйтіп балаларды жұндырып қоямыз. На базе нашего центра имеется кабинет катамнеза. Біздің орталық базасында катамнез кабинеті бар. Онда салмағы 1500 граммға дейінгі шала туған балаларға арнайы көмек көрсетіледі. Яғни бір жасқа дейінгі балалар білікті мамандардың қарауында болады. Алаңсыз ойнап жүрген Амелия есімді ханшайымның да туған кезде адам болып кетуі екі талай еді. Алғашқы екі баласында айы күні жетіп туған анасы шала туған қызын көргенде қатты қорыққанын айтады. Алайда дәрігерлер мен дамыған медицинаның арқасында 1100 грамм болып туған шақалақ аман қалды дейді. Қызымды 28 аптасында шұғыл түрде босандым. Ауруханада 40 күндей жатып, ақыры ақхалаттылардың арқасында қызымызбен аман есен үйге келдік. Балам дәл мына қуыршақ секілді өте кішкентай болды. Алақанға сыйып кететін. Тіпті өзім де қай жағынан қалай ұстарымды білмейтінмін. Қазір салмағы да бойы да өз жасына сай, қатарластарын қуып жеттік. Дәрігерлер соңғы жылдары шала туатын сәбилер саны көбейіп келе жатқанын айтады. Өткен жылы Алматының өзінде 45 мыңнан аса бала туса, соның 470-і 500 бен 1500 грамм аралығындағы нәрестелер екен. Ал мерзімнен бұрын туған әлжуаз балалардың 70% аман қалған. Амелия секілді ерте туғандар ұдайы дәрігерлердің бақылауында болмақ. Тоғжан Жалғасбекқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы. Қазақстанда денсаулық сақтау саласына тартылған инвестиция көлемі 222 миллиард теңгеден асып кетті. Дәлірек айтсам, денсаулық сақтау мен әлеуметті қызметке былтыр 122,2 миллиард теңге құйылған. Яғни 2017 жылмен салыстырғанда 26%-ға көп. Ал Қазақстан бойынша салынған инвестицияның ең көп мөлшері Алматыға тиесілі екен. Екінші орында Алматы облысы тұр, онда 2018 жылы 15 миллиард теңгеден аса қаржы құйылған.
2017 жылға қарағанда 40% көп. Үштікті Астана түйіндейт, елордада денсаулық сақтау саласымен әлеуметтік қызметке бұлдыр 13,4 миллиард тенге инвестиция тартылыпты. Еліміздің денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цойдың сөзінше 2025 жылға дейін қаржы көлемін 1,3 триллион тенгеге жеткізу жоспарланған. Айта кетейін, ақпараттар finforum.kz порталынан алынды. Қазақстандықтар соңғы кезде ағзаны тазалау үшін емдік шөптер, смузи, не болмаса биотокпен емдеу әдісіне көп жүгінетін болған. Дәрігерлер халық емшілерінің айтқанына еремдеп денсаулықты одан бетер құртып алу мүмкін екенін айтады. Ал алматылықтар ағзаны токсиндер мен шлактардан шығару үшін қандай әдістерге жүгінеді? Өзін құрметті биоэнергетик санайтын Құмарбек Жұқаев, науқас жандарды дәрігерлер секілді емдеймін дейді. Тек дәрімен отаның орнына ол биотогын қолданады. 15 жылдан бері жазбаған дертім жоқ деген емші, соңғы кезде ағзасын тазартқысы келетіндер көбейгенін айтады. Шлақ деген не? Шлақ деген бұл өт. Яғни адамның өтін тазалау. Яғни өтті мынау бізде сүйікті дәрігерлер мынау негізі неде тазалайды, Сарағашта негізі асанында. А бірақ дей тұрғанмен өтті табиғи тазалаған дұрыс негізі. 5-7 адам қабылдаймын бір күнде. Қабылдаймын, менде адам көп, но бірақ не алмаймын. Бұл үшін маған өзіме ауыр болғаны, маған елдің түк етпейді ғой. Халық емшісінен ем алып жүрген жанның бірі Саят Құмашев. Ағзасын артық заттардан тазарту үшін диета ұстап, биоток әдісімен емделуде. Нәтижесінде салмақ тастап, тіпті жасарып қалдым дейді. Екінші сеанстан кейін өзімді жақсы сезіне бастадым. Мен семіздікке шалдыққам. Жасыратыны жоқ, салмағым 140 келеді. Дәрігерлерге қаралдым, маған қаптаған дәрін жазып берді. Ал мына кісі мені еш дәрісіз ақ емдеп жатыр. Қазір міне 25 келі тастадым. Ал мына медициналық орталықта тек ағзаны тазалаудың үздік әдістері қолданылады дейді қызметкерлер. Мұнда гидроколонотерапия, бауырды тазалау, қанды көктамыр іші арқылы лазермен тазалау сынды қызметтерді ұсынады. Нәтижесі науқастардың көз алдында. Ағзаларынан шығатын түрлі паразиттерді көргенде кейбірі шошып жатады. Меруерт Хамитова ішек жолдарымен қанын тазарту үшін Талдықорғаннан арнайы келіпті. В медицину я особо не верю. Мен медицинаға аса сене бермеймін, себебі олар аурудың тек белгілерін ғана емдейді. Негізі алдымен дерттің себебін анықтап, сонымен күресу керек. Біз дұрыс тамақтанбағандықтан ағзаға шлактар жиналады. Мен қазір еттен және сүт, ұн тағамдарынан бас тарттым. Осы орталықты сайттан көріп, қазір міне арнайы келіп ағзамды тазартып жатырмын. Ақхалатлар болса, түрлі таблетка, смузи, шөп дәрілерді ішіп, детокс бағдарламаларды қолданбастан бұрын дәрігерге қаралу керек дейді. Тәжірибелі гастроэнтеролог Наталья Гурцова ағзаны дұрыс тазаламаса салдары қауіпті болуы мүмкін екенін айтады. Если вы никогда не обращались, егер сіз дәрігерге бармасаңыз, ағзаңызда болып жатқан проблемаларды білмейсіз. Ал көрінген жерде тазалау үлкен залалын тигізуі әбден мүмкін. Әсіресе науқастар алдын ала тексерістен өтпей жатып өз бетімен түрлі дәрілерді қабылдаса, ол өте қауіпті. Диетологтар көктем мен күз мезгілі ағзаны тазалау үшін ең қолайлы уақыт дейді. Алайда арықтаймын немесе зиянды заттардан арылам деп жүріп, сау жеріңізді құртып алуыңыз ғажап емес екенін ескертеді. Тоғжан Жалғасбек қызы, Ялкун Жанашымжанов, Алматы телеарнасы. Алматы арнасы жаңалықтар қызметінде WhatsApp нөмірі тәулік бойында қосулы екенін еске салайын. Жеткізер хабарыңыз болса, мессенджердің нөмірі экранда көрсетулі. Шымкентте 13 жасар балаға еріктілер үй сатып алып әперді. Ол жалғыз анасымен 5 бауырын бағу үшін түні бойы темір сатып ақша тапқан. Ал 6 баласымен пәтер жалдап отырған шешесі ауыр жұмыстан кейін еңбекке жарамай қалған. Бүгін көп балалы отбасы қоныс тойын тойылады. Түркістан облысынан жеткен қуанышты жаңалықта Перизат Көмекбайқызы айтып берсін. 13 жасар Ағабек қатарластары секілді доп тепкен жоқ, асыр салып аулада ойнаған жоқ. Есіл дерті 5 бауырын аш қалдырмай, аурушаң шешесінің дәрі-дәрмегіне ақша табу. Осының бәрі кішкентай Ағабектің мойнындағы седі. Анасы зауыттағы ауыр жұмыстан кейін еңбекке жарамай қалған, ал әкесі ішімдікке салынып, отбасының ойраны шыққан. Тойханада істеп, яқпияқты істеп жүрдім. Ақыр кейініп, почкамда жатып қалдым. 3 ай, 1 ай жатып қалдым. Бір айда екен мен балам өте сөйледі маған, мама, мен қаз келем, ойнап келем, ойнап келем деп маған ақша тап келе берді. Бала қақта алайсың десем, айтқан жоқ. Не ақырда айтты, мама, жұмыс істеппін, сосын үстіне ағала білем бірге деп айтты маған. Сен сол зауытта істейді темірде. Күніге 3000-4000 тап кетті. Бәрі тиын-тиын маған берді, мынаған мынақ кетті мама деп санап-санап қолыма берді.
рахмет деп балама патасын алып, үйіз тамақып, почкам лечит қызым со баланы қасында. Ағабектің төрт қарындасы мен 2,5 жастағы інісі ғана бар. Олар аядай бөлмеге ай сайын 13 мың теңге төлеп тұрып жатыр. Алайда пәтер ақысын өтемегелі де біраз болған. Ал үкіметтен алатын 16 мың теңге шайлығына да жетпейді. Түні бойы темір жинап, үйін асырап отырған Ағабекті бір күні Бақтияр есімді азамат көріп қалады. Малам жоқ деді үйде. Қайда жесем, жұмысқа кет деді. Сонымен сестрасыға айттым, су қойшы дедім. Ыстық су қойшы дедім. Потому что Ағабек сағат 3-тен бастап, кешкі сағат 8-ге дейін темір жинапты. Ағабек аяғында ботинканы шешші десем, аяғынан кроссовкасы шешті де. Сетіштің кроссовка, жұқа кроссовка ғой. Осы жағдайдан кейін Ағабекке жана шыған бір топ азамат үй сатып әперді. Бүгін отбасы мен бауырларын алып жаңа баспанасына көшті. Күндерін бір күнде бір ағаны кезіктірдім. Ол кісінің арқасында осында үйге еленіп отырмыз. Мен осыған қуаныштымын. Осы асханада бәріміз бірігіп тамақ ішіп, шай ішіп отырамыз. Көп түкірсе көл дейді еріктілер. Енді қиын күндер артта қалды деген жеткіншек қайырымды жандарға шексіз ризашылығын білдірді. Перизат Көмекбайқызы, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы. Алматыда Рысқұлов даңғылы мен Емцов көшесінің қиылысындағы жол айрықтың құрылысы үшін жер телімдері мемлекет меншігіне қайтарылады. Осыған орай аумақтағы ғимараттарды сүру жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін Арысты көшесіндегі 900 шаршы метрге жуық аумақты алып жатқан нысанның иесі босатуы тиіс болған. Дегенмен ол оны орындауға асықпапты, тіпті сот орындаушыларын ғимаратқа кіргізбей қойған. Сондықтан қалалық әділет департаменті қызметкерлері оған есігін бұзып кіруге мәжбүр болдық дейді. Кәсіпкерге ескерту қағазы өткен жылы қазан айында берілген. Ішкіне кірген барысында сол борышкердің жұмысшылары сол есіктің ішінде отырғандығы мәлім болды. Есікті мәжбүрлі түрде өздері ашпаған болатын. Сондықтан да біз ішіне кірген болатынбыз. Ғимараттың ішінде автокөліктердің дөңгелектері табылған болатын. Бір қабатында мыңнан астам баллондар бар. Соны біз өзіміз бастап шығарған болатынбыз. Қазіргі таңда борышкер өзінің талабы бойынша бізбен акты толтырды. Және бізге ескерту хатқа қол қойып, келесі аптаның дүйсенбі күні сағат 10-ға дейін өз еркімен соттың шешімін орындау туралы қол хат берген болатын. Айта кетейік, Рысқұлов пен Емцов көшесінің бойындағы жол айрық жоспар бойынша 2019 жылдың 90 айында пайдалануға берілуі тиіс. Алматының Қазыбек би көшесі уақытша жабылады. Бұл туралы Алматы жылу жүйелер мекемесі хабарлап отыр. Аталған көшенің Мұқанов пен Масанши аралығында ақпанның 13-нен бастап 25-не дейін қозғалысқа шектеу қойылмақ. Өйткені аталған аумақта жылу құбырлары жаңасына ауыстырылады. Жабық тұрған аймақты Төлеби және Әйтеке би көшелері арқылы айналып өтуге болады. Еске салайын, жөндеу жұмыстары жылуға ешқандай әсер етпейді. Жаған жаңалықтарына ойыссақ, Ұлыбританияда жүрегі денесінің сыртына шығып туған сәбиді ауруханадан шығарды. Ал Стамбулда құлаған үйінді астынан адамдарды іздеу әлі де жалғасып жатса, Бразилия аптап ыстық пен тасқыннан зардап шегіп жатыр. Ұлыбританияда жүрегі денесінің сыртына шығып туған қызды дәрігерлер үйіне шығарды. Ванила Хоуп Уилкинсті дәрігерлер 14 ай емдеп осы аралықта 3 рет операция жасаған. Наоми мен Дин болашақ қыздарының өзгеше жағдайда өсіп келе жатқанын білсе де, олар жүктілікті тоқтатудан бас тартып, ақыры дәрігерлер 35-ші аптада кесірттілік арқылы ананы босандырып алған еді. Бұл өте сирек кездесетін жағдай. Мұндай ауруды баяу емдеуге тура келеді. Бәрі сәтті өтті. Енді бұл бала күлімсіреген кішкентай қызға айналды. Ол қоршаған ортамен еркін араласа алады. Ерекше жағдайдағы сәбидің аман-есен дүниеге келуіне 50-ден астам маман жиналып, 50 минуттан соң шақалаққа алғашқы операция жасалған. Эктопиялық жүрекпен туса да Ұлыбританияда тірі қалған алғашқы бала алдағы уақытта да ақ халаттылардың бақылауында болмақ. Миллион баланың ішінде 7-8-і ғана эктопиялық жүрекпен туады екен. Ол үйде мүлдем басқаша. Ауруханада адамдардан қорықса, үйде айғайлап қалағанын істейді.
Стамбулда құлаған ғимарат үйіндісінің астында қалған 5 жастағы сәби табылды. Үйінді астында 18 саға жатқан Хабба айғайлап көмек шақырған. Бірден ауруханаға жеткізген қыздың өмірі туралы әзірге ақпарат жоқ. Қала билігінің мәліметінше құрбан болғандардың саны 10-ған адамға жеткен. Тірі қалған 9 жастағы ұлды қоса есептегенде барлығы 13 адам ғана құтқарылған. 14 пәтерде барлығы 43 адам тіркеуге тұрыпты. Қанша адамның үйінді астында қалғаны әлі нақтыланған жоқ. Билік баспанасыз қалғандарды көрші ғимаратқа орналастырғанмен ол үйдің жағдайы да мәз емес, қауіпті дейді. Біз қонаққа келіп тамақшып отырғанбыз. Бір сәтте гүрс еткен дауыс шықты. Мен газ баллоны жарылды екен десем, үй құлап келеді. Терезеден қарап үлгергенше, ғимаратта жоқ болды. Біздің көршілеріміз бен достарымыздың жүрегі қағайрылғандай. Құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Бізге күтіп Құдайға жалынудан басқа жол жоқ. Дауылмен селден зардап шеккен Рио-де-Жанейрода қираған дүниелерді қалпына келтіру қиынға соғып жатыр. Бес адамның өмірін жалмаған желдің жылдамдығы сағатына 110 шақырымға жеткен еді. Тасқын көшедегі жеңіл көліктермен қоса автобустарды да ағызып әкетіп жолдарды қиратып кеткен. Өте қиын болды. Барлық жерге су жайылып кеткендіктен халық тұрар жер таппай қиналды. Тұрғындар барынан айырылып қалды. Табиғи апатқа қарсы тұра алмайсың. Біз жаңбырдың тоқтауын күтіп жүрсек, су кеудеден келді. Ғимараттардың іші әлі де су. Дүние заттардың бәрі жарамсыз болып қалды. Тасқын туризм саласына да кері әсерін тигізді. Ипанема, Капакабана жағажайларда көшкіннен зардап шеккен. Қаңтар айының соңғы күндері Риоға 97 жылда болмаған аптап ыстық келіпті. Плюс 42 градустан түспеген табиғи құбылыстың соңы тасқынға ұласты. Биліктің нөсер жаңбырдың әлі де жалғасатынын ескертіп отыр. Әмірболат Құсайынұлы, Алматы телеарнасы. Назарларыңызда жаңалықтар. Биыл орталық мемлекеттік ғылыми техникалық құжаттама архивінің құрылғанына 45 жыл. Жарты ғасырға жуық жұмыс істеп келе жатқан мекемеде 205 мыңнан астам қор бар. Көбі Алматыдағы тарихи ғимараттардың сызбасы салыну жобасына арналған. Қазақтың сәулет құрылысы, өнер, кино саласы мен ғалым ағартушылар сынды көптеген мәліметтерді жинау бұл сандармен аяқталмайды. Алдағы уақытта Ұлы даланың жеті қырындағы архив 2025 бағдарламасының алғы шарттарын жүзеге асыру үшін шетелдерден де мәліметтерді алу іске асырылмақ. Архив директорының айтуынша, әзірге Қырғыз Республикасымен ғана келісім бар. Жүзеге асыратын жоспарларды пысықтауға арналған бүгінгі дөңгелек үстел барысында Алматы тарихы туралы кітаптың тұсаукесері де болды. Бүгінгі тұсаукесер болып жатқан жинағымыз жаңағы Алматы қаласының мәдени объектілеріне қарай көңіл бөлдік. Осы құжаттың ішінде жаңағы 144 жаңадан қосылған құжаттар жарық көрді. Оның ішінде біздің көптеген белгілі-белгілі объектілеріміздің бастапқы орны да, бастапқы проектісі де, бастапқы жобасы да басқаша болғаны ерінеді. Алматыда тропикалық көбелектер көрмесі өтіп жатыр. Онда ерекше жәндіктердің 15 түрі ұсынылған. Ал Латын Америкалық бейін үйренемдеушілер үшін арнайы шеберлік сабағы ұйымдастырылмақ. Әріптесім Перизат Көмекбайқызы бұл шаралар туралы мәдени жаңалықтар топтамасында толығырақ айтып береді. Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінде белгілі суретші Есімхали Жұмановтың жеке көрмесі ашылды. Мұнда қылғалам шеберінің 40 жыл аралығындағы еңбегінің нәтижесін көруге болады. Бояу кеппеген жаңа туындыларында тамашалай аласыз. Кескіндеме, графика туындылары және инсталляцияда көпшілік назарына ұсынылған. Сонымен қатар Қорқыт, Махамбет Өтемісұлы, Әбу Насыр әл-Фарабидің портреттері де бар. Көрмеде жалпы 90-ға жуық жұмыс қойылған. Портреттік шығармалардың өзінде суретші кейде портрет жанрымен натюрморты қосып, немесе өзінің автопортретінде де, немесе судағы автопортрет, әртүрлі көлемдегі тақырыптар, бірақ бұның бәрі сюрреализм бағытындағы суретшінің жан жақта осы ғұмырында тың зерттеулер жүргізе отырып, суретшінің тарихи шығармалары, тарихи тұлғаларға жасаған шығармалары да бар. Қазірдің өзінде суретшінің президенттің резиденциясында екі жұмысы бар. Тропикалық аймақтарда ғана кездесетін қанатты жәндіктер Алматыға Филиппин, Америкадан әкелінген. Көрмеге туаш және румянцев желкені сынды көбелектердің 15 түрі қойылған. Мұнда әлемде қанаты ең үлкен алып жәндікті де кездестіруге болады. Атикус атластың қанаты жайылғанда 30 сантиметрге дейін жетеді екен. Көрме коллекциясы апта сайын жаңа көбелектермен толықтырылып отырады. Өйткені бұл тіршілік иелерінің өмір сүру ұзақтығы тым қысқа. Көрмеде көбелектерді көріп қана қоймай, ұстауға да болады. Менің қолымдағы әлемдегі ең ұзақ өмір сүретін калига атты қанаттылардың бірі, ол екі айға дейін өмір сүруі мүмкін, көбінесе Американы мекендейді.
Көрмеге арналған бөлменің ішінде тропикалық атмосфера жасалып, ауаны ылғалдататын арнайы құрылғылар орнатылған. Ерекше жәндіктер жеміс-жидекпен қоректенеді. Постоянно вы можете, когда прийти на выставку. Көрмеге келушілер көбелектердің ерекшелігі туралы біліп, жақын танысуына мүмкіндік бар. Экскурсия жетекшісі жәндіктермен таныстырып, ерекшеліктерін айтып береді. Тіпті қанатты жәндіктердің қалай өсіп жетілетінін де біздің көрмеден көре аласыздар. Көрмеге кіру құны ересектер үшін 1200 теңге, ал 4 жасқа дейінгі балаларға тегін. Кәсіби би нұсқаушылары латынамерикалық сальса биін тегін үйретпек. Фристайл би студиясы мамандары шеберлік сағатын өткізет. Бишілерден ырғақты музыкаға жарасымды қимылды жасауды үйренемін деушілерге жексенбі күні сағат 4-те мүмкіндік жасалып отыр. Через парные танцы, через социальные танцы. Жұптасып билеу арқылы сенуге үйренесіз. Сальса бачата бейінде қыздар артынан еруге, ал ер азамат бастаушы болып жетелуге үйренеді. Мұны сезінген кезде сен оның қолыңнан келетінін, үйренгеніңді өмірде қолдана бастайсың. Оны жалғастырғың келеді. Абай атындағы опера және балет театрында Дон Кихот балеті сахналанбақ. Бас балетмейстер халық әртісі Гүлжан Түктібаева, дирижер Арман Оразғалиев. Балетсүйер қауым қойылымды 10 ақпан күні кешкі сағат 6-да тамашалай алады. Перизат Көмекбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы. Осымен хабарымыз тәмәм. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.